Түркістан облыстық полиция департаментінің жаңа ғимарат ашылды. Салтанатты рәсімге Қазақстан Республикасының ішкі істер министрі Марат Ахметжанов қатысты. Көп қабатты нысан тәртіп сақшылары алаңсыз жұмыс істеу үшін қажетті құрал-жабдықтармен қамтамасыз етіліп, барлық жағдай жасалған. Ашылу салтанатында мемлекеттік ту көтеріліп, жеке құрамның салтанатта саптық шеруі өтті. Министр полиция қызметкерлерін заманауи талаптарға сай жасақталған жаңа жұмыс орнымен құттықтап, қызметтеріне сәттілік тіледі. Полиция департаментінің заманауи үлгідегі жаңа ғимаратына қолданысқа беріліп отыр. Сонымен қатар бүгінгі талаптарға сай учаскелік полиция пункттері мен стационарлық бекеттер қызмет көрсетуде. Осы жылы жергілікті бюджеттен полиция 30 автокөлік берілді. 16 автокөлік әлі жоспарда бар. Облыс әкімдігінің осындай қолдауы полицияның өз міндеттерін толық атқаруға септігін тигізетіні сөзсіз. Баршаңызға осы игілікті жұмыстардың жемістерін көріп, еліміз аман болып, халқымыз тыныш болып, сіздер осы қоғамдық қауіпсіздік қамтамасыз ететін үлгілі сақшы болады деп сенімдімін. 4 қабатты жаңа ғимараттың ауданы 15365 шаршы метр, 470 адамға арналған нысан, мәжіліс залы, спорт залы, тир, арнайы автотұрақ, автокөлік жуу орнымен қамтылған. Ғимараттың жанындағы елдегі ең ірі кешеннің бірі, соңғы үлгідегі 126 мониторы бар жедел басқару орталығы орналасқан. Орталық арқылы облыстағы көше мен жолдар, барлық білім ұялары тәулік бойы қадағаланып отырады. Мемлекет басшымыз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың әділетті Қазақстан құру туралы идеясының негізгі мақсаты ол елдің тұрақтылығы мен қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Қоғам мүддесі мен талап-тілегін ескере отырып, осы мақсатта жұмыла әрекет етуіміз қажет. Бұл жауапты іс тікелей құқық қорғау саласы қызметкерлерінің адал еңбегі арқылы жүзеге асырылады. Ел президентінің полицияның сервистік модельге көшу туралы тапсырмасына сәйкес 2021 жылдан бері облыста ведомство топтар құрылып, жұмыстар атқарылуда. Бұл халқың қауіпсіздігін арттыруға бағытталған қарқынды қадам деп білемін. Елдің амандығы мен құқықтарының сақталуы ішкі істер саласының қызметкерлеріне ғана емес, қоғам алдындағы міндет. Бұл жұмыстары бәріміз бірлесе атқаруымыз қажет. Сондай-ақ елдің бас полицейі облыс орталығындағы туристік полиция қызметі мен полиция департаментіне тиесілі заманауи үлгідегі көліктер, мобильді кешендермен және қару-жарақтармен танысты. Іссапар барысында Марат Ахметжанов Түркістан облысы тұрғындарымен кездесу өткізді. Жиында аймаққа тән проблемалар қаралып, өзекті тақырыптар көтерілді. Ол тұрғындар тарапынан қойылған сұрақтарға жауап беріп, өзекті мәселелері бар арызданушыларды жеке қабылдады. Гүлдана Сидрасулла, Абзал Тұрайбеков, Утрар телеарнасының жаңалықтар қызметі.